сәлеметсіздер, құрметті көрермендер. Сіздердің алдарыңызда фламинго классикалық сорты. Біз мінекі жақсы өнім беріп жатыр. Пашаға өзі қалай не беріп жатқанын айтып кетер. Бұл жерде біз бірінші өнімін санап алайық. 1 квадрат метрге 3 өсімдік отырғызылған. 3 түп міне. Қыста еккенде лучше 2 жарым штук. 2 жарым болу керек қыста ексеңіз, е? Да. Өйткені күн жетіспей, олар не? Қазір еккендер 3-те болады, қазір если ексе. Кеш еккендер де күн уже жетерлік болсын. Күн жетіп жатса, 3-ау ексеңіз де болады 1 квадратный метрге. Ал қыста ексеңіздер 2 жарым болу керек сіздер. Міне қараңыздар, жақсы нәтиже көрсетіп жатыр деп айтуға болады, өйткені 1 түптен міне 1 2 3 4 5 6 мына жағында да 7 8 бұл желтоқсан айынан бері жиналып жатыр, әлі жиналып жатыр, өнімін беріп жатыр. Мен төбесінде 8 9 мінекей. Гүлдерін қараңыз әлі бұл жақтан да қанша өседі. Мына боковушкада да бар. Міне мына бетінде де бар. Майдалары. Гүлдеп жатыр. Міне биіктігін қараңыздар, әлі биікке өсіп-өсіп жақсы өнім береді. Сорт. Өте керемет сорт деп айтуға болады. Қандай удобрение беріп жатсыз пашаға? Бұларға біз беріп жатырмыз удобрение. Бұл жерде основной фенда өсіп жатыр. Фендаға не береміз, бұларға сол беріп жатырмыз. Онша отличие көп, басқа нені ешнәрсе бермей жатырмыз. Бұл онша капризный емес, аурусы жоқ. Оншын, бірақ ана тамырына эндравел, общий питание, который помидорларға бергенде, корнеросылар бергенде береміз обязательно. И төбесіне общий обработкада аптада бір рет, екі рет натура. Мен обязательно стимулирующий сол, особенно болгарский, бұл жақсы көріп жатыр, потому что бұл вегетативно өсетін нәрсе, и қанша жақсы өссе, онша көп өнім береді. Натура мен алгавел опрыскиванияға, антистресска цитоплан тоже беріп жатырмыз. Бір аптада 10 күнде бір беріп жатырмыз. И ондан басқа почти практически ешнәрсе қылмай жатырмыз, только теріп жатыр. Мына только нелерді екі үш неге байлаған жіпке, шпагатқа, и только теріп жатыр болды. Теріп жатыр постоянно. Суғарып жатырсыз, иә? Да. Аптасына қанша рет суғарасыз? Ну бізде фенда күнде суғарып жатырмыз. Күнде суғармасақ өнім асылмы урожай онша бермейді. Оның үшін күнде суғарып жатырмыз, бірақ бізде компьютер 10-15 минуттан, мысалы ауа бұлтта кем суаймыз, бір рет суаймыз. Ыстықса да 3-4 су береміз, ол өзі көрсетіп жатыр. Мысалы бәріктер біраз суығандайтын болса, уже суны көпейтеміз, соответственно и тыныштылар бәрісі көп кетіп жатыр. Оның үшін мынандай жақсы өсіп жатыр. Мына алдында күн көп түсіп жатыр, мына біраз майдары. Аналар вообще адам бойындан да өсіп кеткен. Не үшін? Потому что бізде осы жерде сетка бар. Күн біраз жетпесе, ол күнге өзі шыға беріп жатыр. Бірақ мына біздің көпсі еккендер, мына жақта Асарда, Тажик махалла бар, ана жақта Интымақта, это солар көпсі егіп жатыр ғой. Соларға бұл вообще фламинго зор сорт. Ол уже бәрісі, и так олар бәрісі біледі, бір еккенде нормальный сбор теріп жатыр әр сборда, и көпірақ, и уақыты да почти 3-4 ай тері болады. Бұл фактически 2 жылдық, если тимесін, 2 жыл өсіп кетеді. Көп жылдық өсімдік кешіп жатыр. Да. Яғни осы тұрыстан келесі желтоқсанға дейін тұрады деп айтасыз ғой. Сол, яғни өсіріп әбден сенімнен өткен сорттардың бірі.